Былай тұрыңдаршы. Есі бір түрлі, түрі де өзгеше. Бұл не болды екен? Мынау жиіркеніш. Ол Райлиді жамандықтан, сондай-ақ астан уланудан сақтайды. Түсі сұрқай жасыл екен. Тіпті күдік тудырады. Тұра тұрыңдар. Мынау бірақ келе ғой. Мінекей, бәріңді құтқарып қалдым. Иә, көрдіңдер ме? Райли, тамағыңды ішпесең, тәттіден қағыласың. Немене, ол сонда бізден тәттіні қызғанып тұр ма? Мынау ашу. Ол қашанда әділеттің жақтаушысы. Әлде біреу бізге шарт қойғысы келе ме? Әлде мен қақыс естідім бе, а? Алдымен тамақты өзің же, сосын біз де жейміз. Жоқ! Райли, қараш, ұшақ ұшып келеді. О, ұшақ қой деймін. Қараңдар достар, ұшақ ұшып келді. Мынау мұң. Ол негізі... Шынымды айтсам, оның бұл жерде не істеп жүрген білмеймін, бірақ бара жері жоқ сияқты. Ештеңе етпес, бізге зияны тие қоймас. Жүре берсін, қысқасы бәрі тамаша, әрі қарай кеттік. Мына жерде естеліктер бар. Ол көбінесе қуанышты сәттерді еске түсіреді. Алайда ең қымбат естеліктер осы жерде сақтаулы тұр. Оны жат өзегі деп атайды. Оны тәптіш деп айтпай-ақ қойсақ та болады. Ол Райлидің өміріндегі айтулы оқиғаларды сақтап қалған. Мәселен, алғаш рет соққан шайба. Ол бір ұмытылмайтын сәт еді. Абайла, қызым. Көрдіңдер ме? Иә, қызым, жарайсың. Нешікті тамаша. Естелік аралдарының әрқайсысы Райли тұлғасының жеке бір қыры саналады. Міне, мәселен, хоккей аралы. Ал анау мен жақсы көретін шаттық аралы. Қайда барасың, тентегім? Қап, сені ме? Шаттық аралына не жетсін? Достық аралы да керемет. Сосын мен шыншылдық аралын жақсы көрем. Рас айтам. Сосын отбасының бірлігін сақтап тұратын арал бар. Болды ма? Міне, енді сен Ең бастысы, осы аралдар болмағанда, Райли болмасын. су берісі!